Алматыда бүтін бұр отбасы ыстан уланып, ажал құша жаздады. Аурухынаға түскен 5 баланың біреуі мектеп жасында болса, қалғаны шиеттей бүлдіршіндер. Арасында тіпті өмірге жаңа келген сәби де бар. Біртінде әйелмен балашағасынан айырла жаздаған отағасы болған жайттан есеңгіреп қалған. Оның айтуынша, пеш жаңа босанған жары нәрестесі жаурап қалмасын деп түнде жағулы қалдырған екен. Аруна Ортай Алматыда да қайталана жаздаған қорқынышты жағдай туралы толығырақ. Ал оқиға міне мына үйде болған естеген балалардың арасы небәрі 1-2 жастан екен. Үлкені 6-да, одан кейінгісі 4-те, 3-те, 2-де, ал ең кішісінің туылғанына 11 күн енді болған. Бір түнде отбасынан айырыла жаздаған саттар қапар, ішке кіруге батпай далада жүр. Айтуынша, пеші бар бөлмеге әйелі, үш ұлы мен қызы, сондай-ақ Шымкенттен қыдырып келген келіні мен оның 4 жастағы баласы жатыпты. Ал өзімен інісі көрші бөлмеге жайғасқан. Аядай үйді паналаған жас отбасы кеше ғана перзентханадан тағы бір сәбиін әкеліпті. Сол таң сағат сол алтыларда кірсем же барлығы тұншығып жылап, ауыздарынан көпір қағып солай болатыр екен. Соның қайта вовремя үлгеріп бір бөлмеге шығарып. 7-1-де адамның ажалдан аман қалуы 4 жастағы баланың арқасында деуге болады. Бүлдіршін жағымсыз естен жылап оянған. Баланың ащы даусынан анасы да оянып кетіп, дереу көмек шақырған. Кейін белгілі болғандай кіре берсе тұрған пештің есігі ашық қалған екен. Балалар ойнау жүріп есігін ашып тастаған, біз азында байқадық оны. Кеше 10 күн бұрын кішкентай нәресте өмірге келді. Сон әкеп өзіміз сон шаршаудан жатып қалдық ба. Қазір әртүрлі көмір бар ғой. Біреулер жанады, біреулер жанбайды. Қаптап аламыз көмірді. Сон әр жердің көмірі әртүрлі. Содан болды деп ойлап отырмыз. Отағасының пештің бұқсуын көмірден көруі бекер емес. Айтуынша, күні кеше ғана мұржаны тазалаған, пештесі қағып, аман қалған балақайлардың беті әрең дегенде бері қарады. Тездеп жедел түрде жаңа көмек көрсетіліп, мынау тамырларына дәрі дәрмек жіберіп, қазір жағдайлар жақсы, сөйлеп жатыр, тамақтарын ішіп жатыр. Осылайша Астанадағы жантүршігерлік жайт Алматыда да қайталана жаздады. Бұл жолда оқиға уақытша баспанада болған. Небәрі өткен аптада ғана ішкі істер министрінің орынбасары Юрий Ильин азаматтардың қауіпсіздігі үшін мұндай лашықтарда адам тұрмау керектігін айтқан. Алайда жас отбасылардың қауқары мен министрлердің қалауы бір арнадан шықпай тұр. Аруна Ортай, Қайрат Зиябекұлы, КТК, Алматы.